Бізді қазақ жерін Ресей де, Қытай да жаулап ала алмады. Неге? Ол кезде олардың қолында үлкен қару болмады, қазіргідей. Атты әскері болмады, жаяу әскері ұзаққа бара алмады. Сондықтан екеуінде сілекей ағып, қалай аламыз деп бұны отырды. Олар білді, бізді өзінің күшімен ала алмайды. Сол себептен бұлар үлкен бір айла тапты. Ол айла жабайларды жабайының қолынан қыру. Қалай қырғызамыз бұларды? Екі қалқы таңдады бұлар. Бір ол кезде жоңғар мемлекет өте күшейіп тұрды. Қытайдың өзін қусырып, содан салып алып тұрды олар. Ал мына жағында қазақтар кең даланы жайлап жатты. Ең үлкен халық, ең бай халықтардың бірі болды. Осы екеуін соғыстыру керек болды бұларға. Сонан Қытайдың дипломатиясы мен орыстың дипломатиясы бір байламға келді. Бүкіл қару жарақты, зеңбіректі, соғыс өнерінің бәрін қалмақтарға үйретті. Себебі бірінші рет жер бетінен қазақтарды сыпырып жою керек дегенді олар ойлады. Соныменен әбден қалмақтар даяр болған кезде 1723 жылы 100 мың армия, яғни әскер қалмақтар зеңбірікпен қаруланған шетінен бізді қырып салды. Осы соғыста қазақтың екіден күші кетті. Енді қазақ жер бетінен жойылатындай жағдайға келді. Сондықтан я өлу керек, я қалу керек деп бәрі ұрандасып, 300 баласы бас қосып, бас қолбасшы Әбілқайыр қанды қойып тұрып, айқасқа түсті.